Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Қалдеріңіз қалай? Сіздерде барлығы жақсы деген үміттемін. Бүгін сұрақ-жауап рубрикасы. Мен бір пост салған болатынмын, шамамен бір апта бұрын. Сол жерде қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіздер, мен жауап берейін деп жаздым. Сол сұрақтар бойынша бүгін жауабымды беремін. Сонымен бастайық. Қазір мінекей ашып көреміз, қандай сұрақтар бар. Басындағы міне ең көп лайк жинаған сұрақтар алдыңғы жерге шығып тұр. Мына жерде хейтерлердің сөзіне мән бермей, бақытты болыңдар деп жалпылама бір тілек айтып кеткен көрерменім, көп рахмет. Жалпы шүкір, негізі каналымда ондай хейтерлер көп емес, бірақ бірнешеуі кейде бір ащы пікірлер жазатыны бар. Сол кезде барлықтарыңыз жабылып, мені қорғап, жаңағыдай сол хейт жазған кісіге жауап беріп, сондай бір белсенділік танытып, мені барынша қорғап, хейтерлердің сөзіне мән берме деп жазып, сөйтіп жатасыздар. Сол үшін сіздерге көп рахмет. Ол өте үлкен бір қолдау деп білемін, бағалаймын. Және де әрі қарата жүрсек, мына жерде міне сұрақтар бар. Салтуша, қалайсың? Оралдан сәлем. Кішкентайың қалай дейді. Оралдан Ақсайдан сәлем дейді. Мүмкін кейбір көрермендерім білер, кейбіреулері білмес. Мен негізі осы Батыс Қазақстаннан, Орал қаласынан боламын өзім. Сізге де сәлемімді жолдаймын Ақсай қаласына. Жалпы барлық қазақстандықтарға сәлем деп айтайыншы. Тек қана Қазақстан емес, білуімше Қырғызстаннан, Ресейден қарайтын көрермендерім бар. Жалпы баршаңызға сәлем жолдаймын жалынды. Рахмет сұрап жатқаныңызға. Кішкентайым жақсы, Бату ұйықтап жатыр қазір басқа бөлмеде. Соны пайдаланып осы видеоны тез арада түсіруді жөн көрдім. Орысша сұрақ қойыпты. Знает ли казахский язык ваш муж? Вы его учите языку? Насколько он сам стремится знать казахский язык дейді. Жолдасым Эргюн, ол қазір қазақ тілін үйреніп жатыр. Өзім үйретіп жатырмын. Үйде бір тақта бар, сол тақтаға жазып, жаңа сөздерді үйретіп, әліпбиін үйретіп, жалпы қазақ тілін барынша үйретуге атсалысып жатырмын. Тек қана қазақ тілін емес, орыс тілін де қоса үйретіп жатырмын. Өйткені екеуі де енді кириллица болған соң оңай болады деген ниетпен тезірек үйренісіп кетсін деп қатарымен орыс тілін де үйретіп жатырмын. Енді тілдер бойынша жолдасым негізі тіл үйренуге құштарлығы бар, икемі де бар. Кезінде өзі ағылшында үйренген, самоучка, жақсы сөйлесе алады. Жаңа ауызекі ағылшыншасы жақсы. Сол себепті осы қазақ тілінде тез арада үйреніп кетеді деген ойдамын. Негізі ауызекі қазақ тілі, ауызекі сөйлеу жақсы Эргюннің қазақ тілінде. Әке-шешем, тума-туыстарым звондаған кезде Қазақстаннан солармен бірге қазақша сөйлесіп, әңгіме дүкен құратыны бар. Оның көбіне түсінбейтіні, біз Қазақстанда енді арасында бір орысша сөздерді қосып жібереміз. Сол кезде оның кішкене жаңағы шатасып кетеді. Оймен сол орысша егер қосып айтатын болсам түсінбейді, бірақ қазақша сөйлейтін болсам әдетте көп жағдайда ауызекі тілді түсінеді және де үйреніп жатыр. Салтанат, жолдасың ата-енеңмен Қазақстанға келу ойда бар ма және қай жақтансың дейді. Қай жақтансың сұрағына жауап беріп кеттім. Орал қаласынан боламын. Ал енді келу жағынан сіз енді қыдырып келу жөнінде сұрап тұрған боларсыз деп ойлаймын. Өйткені енді көшіп келу әрине ондай мүмкін емес, бірақ қыдырып келу жайында айтатын болсам, негізінен Эргюн екеуміз осы жарты жыл бұрын негізі Қазақстанда қыдырып бардық. Эргюн 20 күнде қалды, мен сәл көптеу қалдым. Ал енді ата-енем жайлы айтатын болсақ, атам мені осы жаңағы қолымды сұрап келген кезде, құдалар келген кезде атам келді. Енем ол уақытта келе алған жоқ. Жалпы енемде мынадай қорқыныш бар. Жаңа биіктіктен, ұшақтан қорқады. Сол егер қорқынышын жеңіп жатса, немесе бір күні жаңа көлікпен, жеңіл машинамен Қазақстанға жол тартсақ, сол уақытта барады деген үміттемін қыдырып. Негізі біз үйленгенімізге, үй болғанымызға 3 жыл болды. Атам әлі барған жоқ 3 жылдан бері Қазақстанға. Эргюн бір-ақ рет барды. Мен де өзім келіп кетіп жүрмін ғой. 3-4 рет өзім болдым осы арада. Эргюн бір-ақ рет, енді енем әлі болған жоқ. Бірақ негізі апар ойымда бар. Жақында да бір күліп айтып қойғам, жақындағы да бір қыдырып, осы көктем жазда баратын болсақ бірге барайық деп. Сөйтіп ол кісі кішкене енді былай жауап берген жоқ, күлді де қойды. Негізі сондай қорқынышы бар ұшақтан. Енді көре жатамыз.
бірақ жалпы негізі өзім ойымда бар, енемді атамды ертіп бір қонақтатып қайтуға тағы да жақын арада. Сондай ниетіміз бар. Енді келесі сұрақ. Түркияде общественный транспортпен жүру қанша тұрады? Такси, автобус, паром, метро, тағы сол сияқты деген сұрақ. Мен Түркияның, білесіздер, Коnya қаласында тұрамын. Жалпы әр қалада әртүрлі бағалары, бірақ айтып өтейін, жаңағы такси бағасын айтайын. Ең қымбат сол такси шығар Түркияда. Таксидің бағасы біздің қалада, Коняда білуімше ең соңғы рет километражбен есептейді. 1 километр 20 лира. 20 лира деген теңгемен шаққанда шамамен 300 теңге. Қазіргі бүгінгі күнге есептесек, бір шамамен 1-2 тұрақ жүретіндей бір 2-3 километр жүрсеңіз, әжептеуір 800-900 теңгедей ақша төлейсіз. Сол жағынан қымбаттау негізі такси. Сол үшін қарапайым жағдайда көбіне такси көп қолдана бермейді, қарапайым халық қымбат деп. Негізінен енді үлкен қалаларда, әлдеқайда үлкен қалаларда, мысалға Стамбулда немесе әлдеқайда үлкен бір туристік қалаларда бағалар өзгеше болуы мүмкін, әлдеқайда қымбатырақ. Сол үшін де такси қымбат негізі. Енді одан кейін бағасын айтатын болсақ, автобус бағасы. Автобус бағасы менің Коnya қаласында қазір 8,5 лира. Бұл теңгемен шаққанда шамамен 125 теңге тұрады бір жаққа жол жүру автобуспен. Тағы да Стамбулда кішкене бұл бағалар бөлектеу, қымбаттау. Мысалы Анкара, Стамбулда бағалары сәл өзгеше. Енді паром дейді. Паромды нақты қазір айта алмаймын. Жалпы автобустың бағасына сол шамалас болуы қажет. Метро, біздің қалада метро жоқ, бірақ сол білуімше 17-20 лираның көлемі. Ол да сол бір 200 теңгенің көлемінде метро бағасы. Солай деп білемін. Мұнда көбіне тілектер жазып кеткен, аман сау болыңыздар деп, көп рахмет. Тілектеріңізге сіз де аман болыңыздар, сіз де сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Мына қыстан аман есен шығып алыңыздар. Соңғы күндері қыстың қазір. Сол енді көктем келе жатыр. Ауырмай, сырқамай, аман есен көріс айтқа жетейік. Алматыдан сәлем. Маған Конyaның 2-3 бөлмелі үйлерінің бағасын сатылу және жалға алса қаншадан болып жатыр білгім келеді. Универ бар ма дейді. Универ жайында алдымен айтып өтейін. Біздің қалада үлкен бірнеше университет бар. Қазақстаннан жиі келеді. Әдетте дін білімдерін үйренуге келеді. Әлеуметтану біліммен оқуға, магистратураға келген бірнеше студентті көргем. Жалпы көбіне дін білімдерін біздің Коnya қаласы бұл негізінен Түркияның діни астанасы деп атайды. Сол үшін де бұл жақта діни білім өте жақсы дамыған. Жалпы басқа да білімдер, техникалық та университет бар. Университеттердің ішінде жаңа Селжук университеті, одан кейін Коnya техникалық университеті бар, одан кейін Necmettin Erbakan университеті бар. Осы университеттер бар. Тағы да жалпы интернеттен қарап іздестірсеңіз, қала үлкен университеттер де өте сондай үлкен белді университеттер, қарап көрсеңіздер болады. Ал енді үйде жалға алу немесе сатып алу туралы айтсам, осы күнге, осы нақты қазіргі уақыт айтатыным, үйді жалға алу шамамен 2-3 бөлмелі пәтерлер. Бұл жақта Түркияда 3+1, 4+1 деп айтады ғой. Әдетте жаңа гостиная дейді ғой, қонақ бөлмесін бөлек санайды. Енді сол 3-4 бөлмелі үйлер 10-15 мың лираның арасы деп айтайын. Дәл орталықта 15 мың лира. 15 мың лира дегеніміз теңгемен шаққанда шамамен 220-230 мың теңге жалға тұрады. Ал енді жаңағы кішкене орталыққа қатты жақын емес, шет жақта болса 10 мың лира, сондай да бағалар бар. 10 мың деген сол 150 мың теңгенің көлемі, 3-4 бөлмелі үйлер. Енді одан сәл, мысалға, тіптен 1 бөлмелі десен, олар енді нақты бағасын білмеймін, бірақ арзандау болуы керек кішкене. Бірақ көбіне отбасылар, туысқандардан еститінім осы аралықта үйлер, 3-4 бөлмелі үйлер, осы 150 мен 250 мыңның арасы деп айтайын. Қаншалықты қалаға, орталыққа жақын болғанына қарай. Және де 2-3 бөлмелі үйдің сатып алу бағасын сұрапты. Сатып алу бағасы жағынан жақында ғана біздің туысқанымыз үй сатып алды.
үй сатып алғанда 1 триллион 700 миллиард деп айттық. Қазір теңгемен шаққанда шамамен 25 миллион теңгеге 3+1 бөлме және де гостиная бар. 4 бөлме болып есептеледі ғой. 4 бөлмелі үйді 25 миллионға сатып алды. Бір ай бұрын шамамен орталыққа жақын. Сондай баға. Енді ондай жаңа да үй емес, ескі де үй емес, бір орташа сондай бір үй, бірақ орталыққа өте жақын. Орталықта десек болады. Сондай бағаға сатып алды. Сондай бағалар әрине бірақ өзгеріп жатады. Бұл мысалға қазір видео қарап отырсаңыз, тағы бұл видеоны кейін көрсеңіз, әрине оның бағасы бөлек. Оны ескеріңіздер. Бүгін қай күн? Бүгін ақпанның 20. Бүгін ақпан айының 27-сі 2024 жыл. Сол осы күнге мен бағаларды шамамен айтып отырмын. Енді жалпы одан да сәл бөлмелер аз. Енді 2 бөлмелі үй алатын болсаңыз, шамамен сол 1 триллион дейді ғой. Сол бір 15 миллионның шамасы. 15 миллионның аржақ бері жағы. Ол да жаңа үйдің жақын болуына байланысты, қаншалықты орталыққа жақын, соған байланысты бағасы өзгеріп отырады. Келесі сұрақ: күйеуің қандай түрікке жатады? Күйеуім менің түркмен түрк деп айтады олар. Түркмен сойы деп айтады. Мен негізі келген кезде басында түсінбейтінмін. Түркмен түркіз деп айтатын. Жаңағы ол неге түркменсіңдер, сендер түрксіңдер ма, түркменсіңдер ма деп жаңағы түсінбейтінмін. Сөйтсем ол түркмен деген сондай атау екен. Сол олардың жаңағы бір ру емес, енді оларды руға бөлінбейді, бірақ бір сол ата бабасын бір әулеті деп айтайыншы. Сол бір өздерінің бірнеше бөлінетін қай жерден келуіне байланысты солай бөлінген топтары бар. Сол түркмен түрк деген тобына жатады. Енді нақты білмеймін, мүмкін түркмен кезінде ата бабалар Түркменстанда өмір сүріп сол жақтан көшіп келген үшін түркмен түрк дей ме екен. Енді оны нақты ашып маған айтқан жоқ. Интернеттен де қарағанда дәл бұл жайлы ақпарат таба алған жоқпын, бірақ және оның ішінде тағы да бөлінеді. Афшар деп аталады, қателеспесем. Афшар деген тағы да бір жаңағы сол түркмен түрктің ішіндегі тағы бір бойы, тағы бір жаңағы ру секілді бір бөлінген тобы десек болады. Сол афшарлардан болады. Және де келесі сұрағым: біз білмейтін ерекше ас мәзірден бөліссең? Міндетті түрде бөлісіп тұрамын ара-тұра. Соңғы осы жылы енді шыны керек көп уақытымды балама арнап, қазір балам оянып жатыр. Көп уақытын балама арнауды жөн көріп, кейде видео түсіруге уақыт таба алмай жатам. Бірақ енді түсіріп тұруға уәде берем. Комментарийге жаза кетіңіздер, ерекше ас мәзірі дегенде бұл түрік асханасынан ма, немесе жалпы әлемдік асханадан ма, соны бір анықтап жазып кетсеңіз, соған қарай видео түсірейін. Батубей ұйқыдан оянып, қарын тойдырып, әжесінің қасына отырғызып кеттім. Сіздермен жалғастырайын. Қай сұраққа келдік? Так. Түркия паспортын алдыңыз ба? Немесе тұрмыс құрғаны 3 жыл өтіп бере ме дейді деген сұрақ бар екен. Негізінен жалпы қазір менің үйлі болғаныма, осы түрік азаматымен үйлі болғаныма 3 жыл болды. Осы 4-ші жыл, қателеспесем, 4-ші жылдан бастап менде сондай құқық болады. Егер Түркия мемлекетінің азаматы болғым келсе, азаматтығын алғым келсе, осы 4-ші жылы өтініш тастай аламын. Сондай құқығым бар, және де олар белгілі бір уақыт қарайды. Қателеспесем, 5-ші жылы, егер де беретін болса, сол 5-ші жылы береді деп білемін, жаңағы рұқсатын. Енді нақты өзім алғым келе ме, ол енді бөлек сұрақ. Неге десеңіз, біздің Қазақстанда 2 елдің азаматтығын бірдей алуға болмайды, заң бойынша тыйым салынған. Тек қана бір азаматтылық қарастырылған. Сол үшін де мен қазір Қазақстан Республикасының азаматы болғаннан кейін дәл әлі де ондай бір іште бір қалай десем болады, өзім азаматтығымнан бас тартып Түркияның азаматтығын алуға бір ниетім бар деп айта алмаймын. Сол үшін де бұл сұрақ жақын 10 жылдықта ашық қалады деп ойлаймын. Сәлеметсің бе? Отбасында қандай құндылықтарды ұстанасың? Нағима Қасымбекова ханым маған осындай сұрақ қойыпты. Отбасымызда енді қалай айтсақ болады.
Ең басты құндылық бұл отбасымызда, әрине бұл отбасы мүшелерінің бір-біріне деген мейірімділігі шығар, және жалпы туысқандармен жақсы қарым-қатынас десек болады. Бұл да бір үлкен құндылық. Туыстармен сондай бір жақын қарым-қатынаста болу, әрқашанда байланыста болып, бір ыңғай келсе көрісіп тұру, ыңғай келсе жолығып тұру, ыңғай келсе барлық бір қиындық болса көмектесе кету, сондай құндылықтар бар отбасымызда. Ата-енем негізінен шақырған жерден қалмайды, қонақ болсын, басқасы болсын, көмек беруден де тартынбайды қолдарынан келгенше. Жалпы өзім жолдасым екеуміз де сондаймыз. Басты құндылық бұл өмірдегі жалпы отбасы, бұл ең үлкен бір құндылық деп есептейміз. Соның ішінде туыстармен жақсы қарым-қатынас. Одан кейінгі бір құндылық өзім байқағаным, жалпы менің ата-енем негізінен көп әңгімеге жоқ, ондай бір отырып бір өсиет айту, үлкен болып бір жаңағы отырып балаларыңа осылай жасаңыздар деп ондай өсиет айтуға жоқ, негізінен сөзге жоқ ол кісілер. Бірақ жалпы іс-әрекеттерінен, айтқандарынан көретінім, ол кісілер жалпы құндылық ретінде мына балаға бір жағынан мейірім беру болса, бір жағынан еркіндік беру, соны бір құндылық деп есептейді деп ойлаймын. Өйткені естуім бойынша, жалпы жолдасым айтуы бойынша, әпкелері, жолдасы, ағамыз кішкентай кезінен сондай бір еркіндікте өмір сүрген. Ешқашанда бір нәрсеге, мысалға ата-анасы жаңағы ата-енем мәселе осыны жасайсың деп жаңағы үстінен төмпешіктеп, немесе осылай болады, осылай істеу керек деп ешқашан айтпаған. Әрқашанда өзінің мысалымен көрсете отырып, жай ғана кейбір кезде мүмкін бір бағыт берген шығар. Мысалға білуімше кішкентай кезінде 3 ағайынды ғой жолдасым, сол Құран курсына берген екен оқуға. 2 жігіт, ағасы және мен жолдасым, оқығысы келмей жаңа қашып сабаққа бармайтын көрінеді. Құран курсына ал әпкеміз барып, сол Құранды жақсы оқып, қазір енді діни жағынан толыққанды жақсы білімі бар деп айтсақ болады. Ал ағамыз бен Ерген енді ондайға жоқ, шыны керек. Бірақ ешқашанда неге бармадың деп ондай қысым көрсетпеген. Оқуда да ешқашанда бір жаңағы еркіндік беріп, оқысаң оқы, оқымасаң енді өзіңнің жолың деп сондай бір философиялары бар өздерінің. Енді әкеміз, бабамыз да жаңағы қайнатам да ондай бір өсиет айтуға жоқ, бірақ бір еститінім, бірнеше рет естігенім, айтқан сөзі бар мынадай, ол да бір құндылық деп есептеймін. Ол жаңа үлкендерге деген құрмет, үлкендердің батасын алу деген секілді. Айтуынша, жаңа үлкендердің батасын алып жақсы қарым-қатынас көрсетсең, соғұрлым сен жолың ашық болады деген сондай бір құндылықты ұстанадым. Енді жолдасым екеуміздің арамыздағы осы құндылықтар ол да бар бізде. Және де қосымша не айта аламын, екі жақтың мәдениетін бір-бірімен ұштастыра отырып, отбасында сондай бір интернационалды жаңағы мәдени ортаны қалыптастыру, бұл да бір құндылық шығар деп ойлаймын. Өйткені әр жағынан көбіне мен каналымнан байқайтын шығарсыздар, қазақтың салт дәстүрлерін ұмытпай ұстанамын. Оған ешқандай кедергісін келтірмейді. Оны да бір салт дәстүрді бір құндылық деп біледі және қабылдайды. Біздің қазақтың салт дәстүрімен де өз тарапынан түріктердің салт дәстүрін барынша ұстануға тырысамын. Және жалпы осы салт дәстүрде біздің бір құндылығымыздың бірі сөкпеу. Бұл да бір құндылық. Ешқашанда бір біздің отбасымызда ешқашанда мен келін болып келгелі бір ұрыс, бір үлкен дау сондай көрмедім. Қандай да бір отбасы мүшелерінің бір әрекеттері болып қалғанның өзінде ол барынша түсіністікпен қарсыланады. Және де өте бір үлкен сабырмен қарсылайды деп айтсам болады ата-енем. Сол үшін оларға енді үлкен рахмет. Түріктің келіндері үлкендерге сәлем ете ме? Түріктің келіндері жалпы сәлем бермейді, ондай жоқ бұл жақта. Көбіне Европа жаққа бет бұрған деп айтайыншы. Түріктердің менталитеті болсын, мәдениет жағы да, сол үшін де келіндері көбіне бөлек тұрады. Түріктің ені келін, қазақша аударғанда жаңа келін деп аталатын сериалы бар. Қазақстанда шықпады білмеймін. Сол сериал Түркияда көрдім. Сол сериалда Түркияның Адана деген қаласын, бір ауылын көрсетеді. Сол жерде келін жаңа ертемен тұрып, келін жаңа ата-енесімен тұрады сол жерде. Және ертемен тұрып сәлем салады. Сәлем салып, одан кейін атасына су құяды. Қолын жууға, аяғын жууға, ертемен жаңа дәретін алуға суын құйып, сондай әдеті, салт дәстүрі болған көрдім. Ол сол сериалдан ғана көрдім.
Ал жалпы өзім күнделікті өмірде осы біздің қалада, біздің ауылда деп айтайын, біздің әке-шешем ауылдың кісілері, ауылға барған кезде де ондай сәлем салу, басқасы келін тарапынан бір белгілі бір ритуал, ата-енеге деген ондай көрген жоқпын. Салтанат, мамандығың қандай және өз мамандығың бойынша жұмыс жасауға бола ма, немесе қайта оқу керек па? Жұмыссыздық көп па? Жолдасыңыздың жеке кәсібі қалай жүріп жатыр және бөлек шығуға дайынсыз ба дейді. Бұл сұрақтың ішінде бірнеше сұрақ, бір-бірден жауап берейін. Мамандығым, менде екі мамандық бар, біреу әлеуметтанушы, екінші мамандығым юридический, жаңа магистратура, сол заң мамандығын оқығанмын, заңгер. 4 жыл осы заңгер мамандығымен жұмыс жасадым Қазақстанда, және де тұрмысқа шығып осы жаққа келгеннен кейін мамандық бойынша жұмыс жасаған жоқпын. Бірақ болашақта енді мүмкін деп айтайын, қазір нақты айта алмаймын, өйткені кішкентайымыз бар, әлі де отбасымыз енді құрылғаннан кейін тағы да бала сүю жоспарымызда болған үшін жақын бір 5-6 жылда енді нақты жұмысқа шығам, осы мамандық бойынша жұмыс істеймін, немесе ниетім бар деп бір кесіп айта алмай тұрмын. Бірақ сол бір белгілі бір уақыт өтсін, нақты өзім бір сол кезде шешім қабылдап, енді нақты заң тарапына жұмыс жасаймын деп те нақты айта алмаймын. Өйткені заң саласында 4 жыл жұмыс атқардым, өзінің қызығы мен шыжығын көрдім десем болады. Нақты менің мамандығым деп те айта алмаймын. Мүмкін әлеуметтану жағынан, социология дейді ғой, сол бағытта мүмкін жұмыс жасауым мүмкін, өйткені өзім сол жағынан әлдеқайда өзіме қызық секілді болып көрінеді. Енді ол әлеуметтанушы болып былай жұмыс жасамасам да, студенттік кезде подработкалар жасап, әртүрлі проекттерге қатысып жұмыс істеп көргенім бар. Сол жақ маған негізі қызығырақ. Мүмкін сол социология, маркетология, сол жақпен мүмкін жұмыс жасау мүмкін деген бір ойлар бар. Егер нақты дипломмен жұмыс жасау үшін бұл жақта дипломды қайтып жаңағы осы жақтың үлгісіне алып келу үшін тағы да оқу керек. Оның оқу бар. Шамамен білуімше 1 жыл уақыттай оқып алу керек болады дипломды осы жаққа бейімдеу үшін. Және де енді оны көре жатамыз деп ойлаймын. Енді жұмыссыздық көп па дейді. Жұмыссыздық бұл жақта енді көп деп айта алмаймын. Жұмыс жалпы бар. Жұмыс істейтін кісіге жұмыс бар. Осы жаққа тіпті жаңағы Афганистаннан, әртүрлі, тіпті біздің Қырғызстан елінен, Өзбекстаннан сол жақтарда жұмыссыздық болғандықтан кісілер келіп негізі осы жақта жұмыс жасайды, соны білемін. Сол үшін де ойлаймын, жұмыссыздық аса жоқ ау деп. Менің жолдасым жеке кәсібі болған, мүмкін соны естіп сұрақ қойып тұрған шығарсыз. Бірақ 1 жыл бұрын жеке кәсібін тоқтатты. Жаңағы жалпы әлемдік кризис болсын, мүмкін басқасы болсын, мүмкін бір конкуренция дейді ғой, соған шыдамады ма екен, әйтеуір кәсібін жүргізіп кете алған жоқ, өкінішке орай. Тоқтатуды жөн көріп 1 жыл бұрын тоқтатқан болатын. Бірақ сол сферада басқа жұмыс берушіден жұмыс алып, сол өзінің саласында жұмыс атқарып жатыр. Бөлек шығуға дайынсыз ба дейді. Бөлек шығу сұрағы, енді дәл қазір ондай бір бөлек шығатындай қажеттілігіміз жоқ деп айтсақ болады. Енді үй алып, жолдасым айтады, енді үй бөлек үй алып жатсақ шығамыз ғой деп, бірақ өзім ойым әзірге жалпы негізінен ата-енемен тұрып үйреніп қалғаннан кейін бөлек шығу туралы бір ойым да жоқ деп айтсам болады. Өйткені ата-енемен тұрудың өзінің үлкен плюстары бар. Жолдасым айтқан болатын, мүмкін жер үй салып бәріміз бірге сол жаққа көшеріміз деп, үлкендеу үйге деп. Енді сол үшін де бүйтіп кесіп айта алмаймын, бірақ ондай бір бөлек шығатындай әзірге ойымыз жоқ деп айтсам болады. Бірақ үй алу сондай бір ойларымыз бар, жоспарларымыз бар. Онда енді Алла тағала бір жолын салады деген ниеттемін. Жалпы бұл посттың астындағы сұрақтар бітті. Қалғанда тілектеріңізге баршаңызға рахмет тағы да. Аман бол, сау бол деп жаңа жазып жатырсыздар, денсаулық тілеп жатырсыздар. Барлық жақсылықтарды, сіз маған тілеп жатқан жақсылықтарды еселеп сіздерге де тілеймін. Жалпы сұрақтарыңыз маған ұнады. Осы посттың астындағы өте сондай қызықты сұрақтар қойдыңыздар. Жалпы тағы бір сұрақ бар менде, менің каналымда маған сұрақ қоя кеткен. Ата-енемен деген қарым-қатынас, ата-енеге қызмет қылу қандай деген бір сұрақ болды бір видеоның астында. Енді әр отбасы, бұл Қазақстандағыдай әртүрлі отбасылар,
енді заманауи көзқарастағы отбасылар бар, дәстүр мен заманауиды ұштастырып ұстанатын отбасылар бар, тек қана дәстүр жағынан жаңағы көңіл бөлетін отбасылар бар. Бірақ жалпы бір тенденцияны айтатын болсақ, маған Түркияда жиі енді түріктер өте сұрақ қойып жаңа сөйлескенді жақсы көреді, танымайтын кісілер де кейде любопытный дейді ғой, сондай сұрақ қойып жатады. Ата-енең қайда, ата-енең бар ма деп, сол ата-енеңмен бірге тұрасың ба, бөлек тұрасың ба деп, сол бірге тұрам деген кезде көбіне көп таң қалады. Қалай ғана бірге тұрасың, жақсы екенсің. Бізде түріктің келіндері жаңа бірге тұрмайды, бірден ат-тон ала қашады дегендей. Енді ондай нәрсе шынымен бар. Қазір былай қарап көрсек, Түркиядағы отбасыларда, мына жаңа отбасыларда айтайыншы, мына біздің поколенияда 90-нан бері қарата келе жатқан, 2000-нан бері қарата келе жатқан, шамамен біздің жастағы жастар үйленіп жатқан кезде 99% деп айтайыншы бөлек тұрады. Тіпті ата-енеге енді ата-ененің үйінде бір күн қалып та қызмет қылмайды десем болады. Тойдан кейін бірден жеке үйге көшіп, өздері бөлектеніп кетеді. Оларда енді жалпы қалай деп айтсам болады, мүмкіндік бар шығар, енді пәтер жағынан болсын, тезірек бөлек шығуға, уровень жизни дейді ғой, мүмкін уровень жизни кішкене үлкендеу болған соң бөлек шығуға тезірек мүмкіндік бар. Мүмкін психология жағынан да, мына батыстық психология бар ғой, сепарация деген нәрсе бар. Яғни бала ата-ененің қасында тұрмау керек, бөлек тұру керек деген, сол сепарация ұғымын мүмкін жастар жақсы білетін шығар деп ойлаймын. Сол үшін де бір жағынан да енді әрине өзінің үйлері болып та бөлек шығып жатқандар бар. Бірақ жалпы алғанда айтқандай 99% деп айтсақ болады, жастар үйленген кезде бірден бөлек шығады, ата-енеден бөлек тұрады. Сол үшін де қызмет ету деген кезде, енді бұл жақта түріктерде енді айту өткендей европалық жаққа, мәдениетке кішкене бет бұрып кеткен көбіне, сондықтан да біздікінде андай көптеген дәстүрлер әлі сақталмаған десек те болады. Келін-шай болсын, басқасы, ондай бір көп мән бере бермейді түріктер. Бұл жақта барлығы өте қарапайым. Сондықтан да келін әдетте енді қызмет ретінде сол ата-енесі үйіне қонаққа келген кезде солардың шайын беріп, тамағын беріп, сондай жалпылама қызметтер атқарады деп айта аламын. Ал енді былай одан бөлек жаңағы тойдан кейін бір ай қалып, ең болмағанда қызмет етейін, немесе кіші баласы болса бірге тұрайық деген ондай мәдениеті жоқ. Енді жалғыз бала болса мүмкін, бірақ көбіне тіпті жалғыз бала болғанның өзінде кейде ата-анасы жас болса, енді өздері бөлек шықсын, не болса да бөлек өмір сүрсін деп бөлек жібереді. Сондықтан да бұл жақтың келіндері ерке деп айтсам болады. Барынша еркіндікте, не істесе де, қалай істесе де. Ене мен келін арасында әрине проблемалар болуы мүмкін, қай ұлтта болса да, бірақ қазақтарда әдетте келіндер енді енелер бір-біріне олай тіке айта алмайды. Көбіне жаңағы өз арасында, құрбылар арасында талқылануы мүмкін дегендей ондай мәселелер. Түріктерде сол ерекшелігі, оларда келініне көбіне бір-біріне тіке де айта алады. Бұлай тіке отырып, сен деп отырып, жаңағы сіз деп те айтпай, сен деп жаңағы тікелей өзінің бір претензиялары болса, тікелей бір-біріне айтатын сондай қасиеттері бар негізінен. Түркиядағы енді келін ене тақырыбы бұл да бір бөлек тақырып, бөлек бір мүмкін влог түсіру керек болатын шығар сіздерге, егер қызық болса бұл туралы айтып берейін. Енді жалпылама айтқаным осы. Сонымен видеом соңына келіп жетті. Бұл видео сіздерге қызық болды деген үміттемін. Тағы да бір сұрақтарыңыз болса, комментарийге қалдырып кете аласыздар. Араға уақыт салып, мүмкін осындай форматта тағы бір видео жариялармын сіздер үшін. Сонымен видеом соңына келіп жетті. Ұнаса лайктарыңызды аямай қоя кетіңіздер. Каналға жазылып қоюды ұмытпаңыздар, егер жазылмаған болсаңыздар. Сонымен сіздермен келесі кездескенше сау болыңыздар.